Елде көктемгі егіс жұмыстары кешігуі мүмкін. Өйткені сырттан келетін импорттық тауарларды да жеткізу қиындады. Оның үстіне шаруалар мемлекеттік бағдарламаларға қол жеткізе алмай отыр. Осы мәселеге қатысты депутаттар бүгін үкімет басшысына сауал жолдады. Сонымен қатар, екі айдан бері үнсіз отырған прокуратурадан қаңтар оқиғасына қатысты ашық жауап беруді талап етті. Күні кеше ауыл аймақтар аралаған депутаттар елдің арыз шағымын арқалап келген құзырлы органдарға сауалды қарша боратып жатыр. Негізгі нысана бас прокурор. Қоғамда күмән мен күдік көп, бірақ оны сейілтетін жауап әлі жоқ. Күшті құрылымдар мен мемлекеттік орган басшыларын депутаттар мәжіліске шұғыл шақырды. Арандаған кімдер, арандатқан кімдер, өртеніп жатқан ғимараттарға бас сирағын үйтіп жүрген кімдер, изоляторлардағы жатқандардың жай-күйі қалай, олардың құқығы қай деңгейде сақталуда, қылмыстық іс қашан аяқталады? Сол сұрақтардың бәріне бүкпесіз ашық жауап берілуі керек. Халықтың қазіргі талабы ашық жауап. Құзырлы орган депутат сауалына бір аптаның ішінде жауап беруі тиіс. Әрине біз тергеу құпиясына немесе нақты қылмыстық істер бойынша тергеу тексеру барысына араласа алмаймыз. Бірақ қоғам қаңтар оқиғаларына байланысты сұрақтарға жауап күтіп отыр әрине. Осыған байланысты тиісті лауазымды тұлғалардың жаңа сіз көтерген ақпараттарын тыңдаған дұрыс қой деп мен ойлаймын. Көктемнің бір күні бір жылға азық, бірақ мезгіл келгенмен мемлекеттен қолдау аз. Шаруалар уәжін жеткізген депутаттар біраз мәселенің ұшын шығарды. Жеңілдетілген жанар жағармай жетіспейді, егерге тұқым жоқ. Барының бағасы шарықтап тұр. Субсидия бағдарламалары бойынша тұрақты ұстаным жоқ. Ағын су тапшы. Бірақ құзырлы орган мәселені шешуге асығар емес. Ауылда қалыптасып отырған осы жағдайдан ауыл шаруашылығы министрлігі мүлде бейхабар сияқты әсер қалдырады. Бұл жағдай ауылшы еңбеккерлерін қатты алаңдатуда. Осы орайда өткен жылы қуаңшылықтың зардабынан әлі айықпаған диқандарға жығылғанға жұдырық болып отыр. Иә, әлемдік ахуал ушығып тұр. Еуропадан алатын тұқым тыңайтқыш өсімдіктерді қорғау құралдарын жеткізу қиындап кетті. Қазіргі болжам бойынша көктемгі егіс жұмыстарына қажеттінің жартысы ғана жеткізілуі мүмкін, ал импорттық қажеттілік 90%. Отандық бизнес өкілдері жүздеген миллион теңге шығынға ұшырауда. Үкімет қимылдап жатыр, бірақ мына заманда өте ширақ болу маңызды. Анықталғандай, еліміздің бизнесі көптеген халықаралық сауда брендлерімен Ресей арқылы жұмыс істеген. Ол брендлер көршімізден жаппай шығып жатыр. Елдің тасымал саласын әртараптандыру үшін үкімет тарапынан шұғыл қадамдар қажет. Өйткені көршілден келетін азық-түлік импорты да еселеп өсуі мүмкін. Депутаттар министрлер кабинетіне бүгін осы сауалдарды жолдады.